салт мініске, жүруге және басқа да шаруа түрлеріне көнедегі адамдар ірі қараны пайдаланған. Түйе, жылқы, қашыр, тіпті сиырды алғашқы дәуірлерде қозғалыс құралы қызметін атқарды. Қазақ халқы түйе малын көші-қон, жолсыз шөл жерлерде жүретін дала кемесі деп атап, жолда қалдырмайды деп сенім артқан. Ал жылқыны салт мініске, арбаға жегуге және тағы да басқа жұмыстарға пайдаланған. Қазіргі заманымызға келсек, әр түрлі заманауи көлік түрлерін қолданып келеміз. Қандай көлік түрі болса да, оған міну және одан түсу әдептері асыл дінімізде көрсетілген. Бұл бағдарламамызды біз көлікке міну әдебі тақырыбына арнамақпыз. Алла тағала қасиетті Құран кәрімде «Ва ин тауду ниғметаллахи ла тухсуха» дейді. Алланың берген нығметтерін санасаңдар оның есебіне жете алмайсыңдар дейді. Басқа бір аятында Алла тағала «Лақад кәрімна бани адам ва хамалнахум фил барри вал бахр» дейді. Біз адам баласын өте қадірлі қасиетті етіп жараттық және біз оларды құрлықта да суда да көліктендірдік деп келеді. Міне Алла тағаланың адам баласына осынша нығмет берген нығметтерінің ішіндегі ең үлкені алысты жақындататын, қиынды жеңілдететін осы көлікті біздерге нәсіп еткені. Алла тағала осы көлікті біздерге нәсіп ете отырып, осы көліктен әрқашанда көлікті пайдаланған кезде Аллаға мадағымызды, мақтауымызды айта отырып, дәріптей отырып, сол ал берген көлігіне шүкіршілік етуімізді Құранның бірінші аяттарында біздерге баяндайды. Пайғамбар Мұхаммед саллаллаху алейхи ва саллям хадис шерифтерінде келеді, үйден шыққан кезде бисмилла, бисмиллахи тәуәккәлту аляллахи ла хаула ва ла қуата илля биллах деп. Алла тағаланың атымен бастаймын, Алла тағалаға тәуекел еттім. Алладан басқа күш қуат беретін тәңір жоқ. Және Алла субханалла тағала жаққа барлықтарымыз қайтушымыз дейді. Арғанда да әрбір мұсылман баласы Алла тағалаға тәуекел етіп жүру керек. Алланың нығметі. Көліктің бар болуы нығмет. Көлік Алла тағаланың өз пендесіне берген үлкен сыйы. Тақымымызға тиген көкесектің өзі бізді көптеген жаяу адамдардан оқшаулап тұрады. Ал темір тұлпарға қолымыз жетсе, бір марқайып қаламыз. Алайда астымызға мінген көлігіміздің Раббымыздың бізге берген нығметі мен ризығы екенін кей жағдайда естен шығарып қоятынымыз өкінішті. Мұхаммед пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саламның өзі көлікке мінген кезде әрдайым үйден шыққаннан бастап, тіпті таңның астынан көзін ашқаннан бастап, әрбір қадамы, әрбір сәті Аллаға жалбарынумен өткен. Сол тілектерінің бірінде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва салам үйден шықпай тұрып, «Ей Алла, адасудан, адастырылудан, біреуге зұлымдық беруден, біреуден зұлымдық көруден, біреуге надандық жасаудан, оның маған надандық жасауынан, біреуді тайдырудан, оның мені тайдыруынан сақтай көр» деп тілеген болса, бұл тілек баршамызға осы күндерде әсіресе көп-көп айтуымыз керек. Сол адамға зиян беру немесе бірде біреуден зиян көрудің ең көп жолы, ең көп осы зиян мәселесі осы көліктен келеді. Ертеректе бұл ат пен түйе жан жануар болса, қазіргі дамыған заманда көліктердің сондай бір қатты жылдамдықпен, сондай бір күшті көліктердің дүниеге осындай күннен күнге күшеюі бұл адам баласына да үлкен бір қауіп болды. Алла барлық түрлерді жаратты және сендерге кемелер мен малдарды өздерің мінетін етіп жасады. Сапарға шығарда үйден екі рәкағат намазымызды оқып және біздер сол көлікке отырардың алдында садақамызды беріп Аллаға сиынып барып мінетін болсақ сол көлігімізге, Алла тағала біздерді әртүрлі қиындықтан, әртүрлі жол апатынан, әртүрлі қақтығыстардан сақтайтындығы ақиқат. Зекет беру арқылы малдарын сақтаңдар, садақа беру арқылы жандарын сақтаңдар дейді. Мынау жан біздерге берілген аманат. Бұны сақтау ол әрбір мұсылманның міндеті. Сол уақытта сабыр сақтау. Кішкентай бір болмашы нәрсе үшін мұсылманның көңілін қалдырып, жаман балағаттап сөз айтатын болсақ, біздің мұсылмандығымыз қайда? Көлікке отыру әдебі. Әр істің оңынан басталғаны дұрыс болатындай, көлікке мінерде де мүмкін болса оң аяқпен отырған жөн. Отырған сәтте жүрмей тұрып, Аллаға тәуекел ету де әр адамның мән беруге тиісті әдептерінің бірінен саналады. Әрбір мұсылман баласы үйінен шыққан кезде Алла тағалаға тәуекел етіп шығу керек. Алла тағала, яғни сыйынып, Алла тағаладан тіленіп, жалбарынып шығу керек. Одан кейін үйден шыққан кезде
әдеп бойынша сол аяқта басып шыққанымыз абзал. Одан кейін көлікке отырғаннан кейін көлікке жағдай болатын болса, мүмкіншілік болатын болса, оң аяғымызбен, қадамымызбен бастап отырып, Аллаху акбар, Аллаху акбар, субханаллази сахара лана хада ва ма кунна лаху муқринина ва инна илля раббана ла мунқалибун. Осы көлікті біздерге бағындырған Алла Тағала пәк. Және Алла Тағала біздерге осынша мұршаны осындай жағдай бермесе, біз бұл көлікті бағындыра алмас едік. Және біз Алла Субханала Тағала жағына қайтатынымызды есімізге алып, барып жолға шығуымыз керекті. Анығында да Алла Тағала біздерге осынша мүмкіншілік бермесе, біздің қолымыздан ол нәрсе келмеуші еді. Үшіншіден, қайда асықсақ та, қандай бір үлкен мақсат қоймасақ та, барар жеріміз бәріміз бір Алла Тағалаға қарай баратынымыз бір. Ол нәрсені де есімізден шығармауымыз керек. Көліктің қай түріне де күтім керек. Тазалық иманның бір бөлігі деп хадистерде айтылғандай, оны таза ұстау, май суын тексеріп тұру көлік иесінің міндеті. Астыңдағы атыңның да жем шөбіне мән бермесең, ол саған қызмет етпейді. Ол көліктің бірнеше әдебі, көлікке мінген адам әрқашанда кішіпейілі болып, өзі келе жатқанда көліктегі адам жаяу жүргіншіге сәлем беріп, сол көлікпен келе жатқанда көліктің ақысы, жолдың ақысы қиналып тұрған, ауып тұрған немесе балалар мен жолдың бойында қалған кісілерге көмек беріп, оларды жетер жеріне жеткізіп тастап, жолдың ақысын, көліктің ақысын, садақасын беріп отқан абзал болады. Және де көліктің әдебінде бір нәрсе тағы да, бұл көлікте шамамыздың келгенше бір-бірімізбен кішіпейіл болып, ашуға бой алдырмай, шамамыздың келгенше асығып бара жатқан немесе кішкене бір білімсіздік танытқандарға кешіріммен қарап, ашуға бой алдырмай, боқ ауыз ұрысқа бой алдырмай, соны өте сақ болуымыз керек. Көлікке міну дұғасы. Ислам ғұламалары көлікке мінген сәтте кейбір дұғаларды оқып, Аллаға жалбарынған жөн екенін айтады. Ең негізгі дұғаларға бисмилла, альхамдулилла деген сөздер жатады. Мағынасы Алланың атымен бастаймын, Аллаға мадақ. Күнеде сахабалар Зухруф сүресінің 13-ші аятында келген дұғаны айтатын болған. Құранның бұл аятында бізге мұны бағындырып берген Алла кемшілік атаулыдан пәк. Әйтпесе біз оның маңына да жолай алмас едік. Сөзсіз біз жаратушы иеміз жаққа қайтушымыз деп айтылған. Көлікке отырғаннан кейін шамамыз келгенше Алла Тағаланы пәк деп, яғни субханаллахты көп айтып, Алла Тағала хамд айтып, мадақ айтып, альхамдулилланы және ұлықтап Аллаху акбар деген зікірлерді есімізден шығармай айтуымыз керек. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям Алланың аты аталмаған іс берекесіз деген, арты кесіліп жемісіз деген. Сондықтан көлікке отырғанда ең әуелі Аллаху акбар, Аллаху акбар, Аллаху акбар деп үш рет Алланың атын айтып, Субханаллази сахара лана хаза ва ма кунна лаху муқринин. Инна иля раббина мунқалибун деп осақ Алланың өзі үйреткен дұғаны айтсақ, өте сауапты болады. Біріншіден астымызда көлігімізге көліктендірген Аллаға рахметімізді айта отырып, шүкіршілігімізді білдіре отырып, түбінде біз бәріміздің Аллаға қайтатынымызды еске алу, бұл адам баласына үлкен ой салады. Адам баласына көлікке отырған кезде әрдайым ажал аяқ астынан айтпай келетіндігі, білдірмей келетіндігі, әсіресе бұл көлікте өте сақ болу керектігін біздерге білдіреді. Түбіміз бәріміздің қайтатын жеріміз бір Алланың алды болғандықтан, сонда да қазақ айтпақшы, сақтансаң сақтайым демекші, бұл Алла Тағаланың әр бір білдіргенін дініміз исламның әдебімен әдептенсек, Алла біздерді сақтайды. Оның жүруі де, тұруы да Алланың атымен. Расында Раббым өте жарылқаушы, ерекше мейірімді. Қазір бір бауырымыздан сұрайтын болсақ, сен бәленпай жерден бәленпай жерге қанша уақытта жетеді десен, көпшілік айтып атады, мен бәленпай минут жүріп, жаңандай жол кептелісі болса, осындай уақыт жүрім деп. Керісінше біз жол ашық болатын болса, осынша тәкбір айтам, жол кептелісі болатын болса, осыншама тәкбір айтам дейтін болса, қандай ұлық нәрсе болып шықты. Яғни айтқанда ол жолда жүріп баратқан кезде, өкінішке орай қазір көп уақытымыз сол жолдың үстінде, көп уақытымыз кептелістің үстінде өтеді, сол уақытымызды шамамыз келгенше бос өткізбеуге тырысайық та. Шамамыз келгенше сол уақытымызда
Алла Тааланы ұлықтауға, Алла Тааланы шүкір етуге, Алла Тааланы мадақ айтумен өткізетін болсақ, нұр үстіне нұр болады. Өзгеге зиян тигізбеу. Жергілікті мекеннің көлікпен жүру ережелерін толықтай сақтап отыру да мұсылман адам үшін міндетті әдептерге жатады. Қандай жолға шықса да ертерек шығып, асықпай жүріп отыру жол апаттарын азайтады. Астымыздағы көлік түріне лайықталып жасалған жолдармен ғана жүріп, өзгелерге зиян тигізбеудің жағдайын ойластырғанымыз жөн. Біздер тек қана шариғаттың заңдылықтарын ғана орындап, егер де жол ережесін орындамайтын болсақ, онда біздер өзге мұсылманға зиян келтіріп қоюымыз әбден мүмкін болады. Бір жиынға, не болмаса бір жиналысқа барардың алдында тақалған уақытта үйден шығып, көлікке отырып, барлық жылдамдықты қосып, ол жерде әртүрлі жол апаты болуы мүмкін. Сондай жол апаттарына түсіп қалмау үшін біздер алдын ала үйден ертерек шығуымыз керек болады. Біздерге мынау техниканы баршасын бағындырып берген Аллаға сансыз шүкірлер болсын. Бұл техника бұған барынша сеніп, кез келген уақытта тоқтай қалам, кез келген уақытта мен жүріп кетем деп 100% сенуге болмайды. Көлікке мінген кісі жаяу жүргіншілерге жол береді. Егер мүмкін болса, оларды көлігіңізге мінгестіріп, бара жеріне жеткізіп салу сауапты іске жатады. Сондай-ақ, көліктегі кісінің жаяу адамға сәлем беруі жайында да хадис мәтіндерінде айтылған. Көлікті жүргізгенде ең үлкен әдептерінің бірі бұл көлікті асығыс айдамау. Асығыс шайтаннан деген пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям. Көлікті мінген адам шамасы келгенше өз-өзіне ие болып, асығыстыққа бой алдырмай. Онымен қоса көлікте келе жатқан кезде, көлікті айдап келе жатқанда әрдайым тілі, жүрегі, ниеті Алланы зікір етіп отыру керек. Себебі көлік жол деген бұл аяқ астынан келетін кез келген қауіп-қатерді нәрселерде сақ болуды. Біреуге зиян беріп, немесе біреуден зиян көрудің алдын алуды дініміз біздерге пайғамбарымыз хадис шәрифінде «Ла дарара ва ла дирар» дейді. Яғни біреуге зиян бермеңдер, біреуден зиян көрмеңдер дейді. Сондықтан көліктегі сол ең әдептерінің бірі көлікке отырған кезде асығыс айдауға болмайды. Онымен қоса көлікте жолда келе жатқан кезде шамамыздың келгенше осы жол ережелеріне өте қатаң сақтау. Көліктің сүрінуі. Алғашқы өткен тақуа жандар, астымыздағы көлігім көп сүрінсе, немесе үйдегі әйелім мінез көрсетсе, оны өз күнәлерімнің көбейгенінен көрем дейді екен. Дәл солай, қазіргі біз мінген көлігіміз көбірек бұзылып, бізді көбірек шаршатып жатса, жаратушы Раббымыз бен арамыздағы қарым-қатынасымызға бір сәт зер салып, құлшылығымызды көбейткеніміз жөн. Қазір уақытта әрбір мұсылман баласы өзінше бір жаңадан дін ойлап тауып, не болмаса біреулерден естіп көріп, оның мән мағанасына жетпей, оны түсінбей көптеген нәрселер біздің тіршілігімізге, біздің күнделікті өмірімізге кіріп кетіп атқан жайлар бар да. Сол нәрселердің біреуі машиналарымызға қызыл шүберек байлап алу. Анығында қарайтын болсақ, бұл қызыл шүберек біз Алла Тағаланың жазған тағдырына ешқандай әсері жоқ та. Анығында да егер де көз тиюден, тіл тиюден ол нәрсе сақтамайды. Ол нәрседен сақтайды Алла Тағаланы ұлықтау, Алла Тағаланың дұғаларын оқу, Алла Тағаланың амал әрекетін, яғни айтқанда бұйрықтарын орындау арқылы ғана тыйылады. Негізінен Алла Тағала егер де біздерге көз тию, тіл тию тағдырымызға жазылып қоятын болса, оны ешқандай да бір қызыл шүберек, басқа ешқандай да бір нәрсе оны сақтап қалмайды. Сонымен көлікке мінетін адамдардың ескерер әдептеріне тағы да тоқталып өтсек, ол әдептер мына төмендегідей. Көлікке отырарда тазалыққа мән берген жөн. Бұл нығметті беруші, яғни Алла Тағаланы еске алу қажет. Құран кәрімде және хадистерде келтірілген дұғаларды айтып жүру керек. Көліктің жылдамдығын шектен тыс асыруға болмайды. Көлігі сүрінген кісі бисмилләні айтып, Алланы зікір етеді. Жолға шыққанда асықпау керек. Көлікке отырғанда өзгеге зиян тигізуге болмайды.